Сәлеметсіздер ме оқушылар? ТЖБ 4-90. 6-шы сынып. Бұл жерде бізде бірінші есеп. Берілгендер қатары 17 натурал санан тұрады. Осы қатардың қай сипаттамасы бөлшек сан бола алады дейді. Енді жалпы 17 сан берілген. Бұл жерде бізде А нұсқасы болады, арифметикалық орта. Өйткені 17 санның барлығын қосып 17 санның қосындысын 17-ге бөлген кезде ол бізде бөлшек сан болып қалады. Ya, al bunda biz gene deyip jatır. Mediana özgeriş sauqımı moda deyip jatır. Ol jerde natural sandardı biz bärin tizbektep jazıp däl ortasında tabatın bolsaq medianamız ol bölşek san bola almaydı. Özgeriş sauqımı eñ ülken natural sandan eñ kişkentay natural sanda alıp tursaq ol da bölşek san bola almaydı. Moda degenimiz arasında eñ jiye kezdesetin san ol da bölşek san bola almaydı. Sonda bizim jawabımız arifmetikalık orta boluu kerek. Endi kelesi ekinci esep. Tık burçta paralelepipedin kolemi V santimetre kub. Tabanının kabırgaları 6 santimetre jene 7 santimetre. Al biyektigi H santimetre. Kolemnin H biyektigine tavirliğinin formulasını tabınız et. Formulanı tabu ışın biz jayğana kolem tabu ışın tabanının audanı men biyektikti kubite soluruz. Tabanın audanı tabu ışın 6 men 7'ne kubitemiz. O bizde 42. Jene on biyektike kubitemiz H. 42 H. Jawabımız V boladı. Келесі бізде 3-ші есеп. Координаталық жазықтықта y-те -2.5x графигін салыңыз дейді. Енді бұның жалпы графигін салу үшін біз кесте құрып алу керекпіз. X және y деген жазып аламыз. X пен y, x-тің орнына 0-ді қоямыз. Сол кезде y-іміз де бізде 0-ге тең болады. Және x-тің орнына кез келген бір санды қояйық. Мысалы 1 деген санды қояйын. Сонда біздің y-іміз -2.5 деген санға тең болады. Осы кесте бойынша енді нүктелерді белгілеп, біз графикті сала саламыз. 0-дан 0 дегеніміз ол міне бас нүкте, мына жердегі нүкте. Одан кейін келесі 1-де x бойынша 1, міне мына жерде бізде 1 деген сан бар. Y бойынша -2.5 ол міне. 3 пен 2-нің дәл ортасында. Осылайынан 2 нүктені алып қоя салуға болады. Егер де бұндай ондық бөлшектер ұнамаса, онда x-тің орнына сіздер 2 деген санды алсаңыздар болады. Сонда y-тарыңыз минустан 5-ке тең болады. X-тің орнына мына 2 деген санды қойғанда y-іміз бізде минустан 5. Мына жердегі бір нүкте шығады. Енді ары қарай осы 2 нүктені бір-біріне былайынан линейка қойып, түзу қылып, сызып қоса саласыздар. Сол кезде оның графигі шығады. Келесі есеп бізде Қарлығаш кафесінде 2 апта бойы үйге жеткізілген тапсырыстардың саны тіркеліп отырды. Берілгендердің қатары мынандай болды дейді. Яғни, бірінші 32, одан кейін 42, 39, 34. Яғни, әр бір күнде осынша тапсырыстан берілген. Енді бізге айтады, осы қатарды қолдану арқылы өзгеріс ауқымын осы қатардың арифметикалық ортасын, модасын, медианасын табу керек. Әр қайсын тауып шығайық. Ең бірінші бізге өзгеріс ауқымын табу керек. Өзгеріс ауқымын қалай табамыз? Өзгеріс ауқымы дегеніміз ең көп тапсырыс берілген күнді анықтау керек. Ең бірінші максимум. Ең көп тапсырыс берілген күн ол бізде 42. Иә, ең көп. Сонда жазамыз ол бізде 42. Және ең аз тапсырыс берілген күн анықтау керек. Ол бізде 32. Сол екеуін бір-бірінен азайта саламыз. 42-ден 32-ні азайтасыздар. Нәтижеміз 10-ға тең болады. Келесі екінші. Арифметикалық ортасын табыңыз дейді. Арифметикалық ортасын табу үшін біз не істеу керекпіз? Арифметикалық ортасын табу үшін біз мына жерде тұрған сандардың барлығын бір-біріне қосып, енді 2 апта дегеніміз 14 күн ғой, мына жерде жалпы 14 сан бар. 14-ке бөлу керекпіз. Үстіне біз не деп жазамыз? 32 қосу 42, 39, 34 осын барлығын қосасыздар. Қоссаңыздар 523 деген сан шығады екен. Егер де 523-ті біз 14-ке бөлетін болсақ, ол бізде қалдықпен бір сан шығады. Яғни бұны біз негізі осылайынан қалдырып қойсақ болады. Немесе бұны ондық бөлшекке айналдырып жазып қойсаңыздар да болады. Неге? Аралас санға айналдырып жазып қойсаңыздар болады. Иә? Аралас санға айналдырып жазып қоятын болсаңыздар, сіздерде бұл болады. 37 бүтін. Так, 14-тен 5. Мына осындай бір сан шығады. Яғни 37.14-тен 5 деген сан шықты. Так, келесі 3-ші.
Не табу керек? Бізге модасын табу керек. Мода деп қойық. Мода. Мода дегеніміз осы жерде ең жиі кездесетін сан, ең көп кездесетін. Біз 32 деген сандарды санап шығайық. 32 деген саннан бізде бұл жерде 2 бар екен. Одан кейін 42 деген санды дөңгелектейік. Дөңгелек десек 42-ден 1-еу, 2-еу, 3-еу бар екен. Енді бұл 42-ден басқа көбірек болып тұрған сан мен көріп тұрған жоқпын. Сондықтан бұл жерде ең көп болып тұрған ол бізде 42 деген сан. Модамыз 42-ге тең. Және 4-ші бізге медиана. Медиана. Так, медиананы тап десе біз не істейміз? Ең кіші саннан бастап өсу ретімен жазып шығамыз. 32 деген бір сан бар. Мінекей 32. Одан кейін келесі тағы да бір 32 деген сан бар. Ең кіші сандар 32-ден кейін 33 деген бір сан бар. 33 жазамыз. 33-ден кейін 34 деген екі сан бар екен. Так, 34. Мында тағы да 34 деп жазамыз. Екеуін сызып тастайық. 34-ден кейін 35 деген екі сан бар екен бізде. 35. Мында тағы да бір 35. Оларды да сызып алып тастайық. 35-ден кейін 39 деген сан бар. 39. Тағы да бір 39. Мына жақтан жазайық. Так, 39-лардың екеуін жаздым. 39-ларды да сызып алып тастаймыз. Енді бізде 41 қалды 39-дан кейін. Бір ғана 41 деген сан бар. Оны жазамыз, оны да сызып тастаймыз. Келесі 42 деген сандардан 3-еу бар. 42, 42 және 42. Енді 42-лерді де сызып тастаймыз. 42-лерді сызып тастадық. Соңғысы 43. 43 деген сан жаздық. Так, енді қараңыздар. Медиана дегеніміз сандарды осылай өсу ретімен жазып, осы сандардың дәл ортасында тұрған санды табу керек. Енді дәл ортасына табу үшін бұл екі жағынан сызып отырайық. Қарандашпен осылай сызып отырсаңыздар болады екі жағынан. Сол кезде ортада өзі дәл ортада тұрған сан анықталады. Екі жақтан да бір-біреуден бірдей қып сызып отырамыз. Міне дәл ортада бізде 35 пен 39 деген сандар қалды. Бұл екі сан қалса ортада біз оларды екеуін қосамыз да 35 пен 39-ды оны 2-ге бөлеміз. Так, сонда бізде шығады 60, 74. 74-ті 2-ге бөлетін болсақ, бізде 37. Медианамыз 37-ге тең болады екен. Келесі бізде 5-ші есеп, бұлай дейді, саяхатшының жүру графигі суретте көрсетілген график бойынша сұрақтарға жауап беріңіз дейді. А деген сұраққа жауап берейік ең бірінші. А деген сұрақта бізге айтады, саяхатшы үйден шыққан соң 4 сағаттан кейін үйден қандай қашықтықта болды? Міне саяхатшы мына жерде бізде үйден шыққан еді, мына 0 деген нүктеде. Осы жерден былай жүріп келе жатыр, 4 сағат жүрді. 4 сағат жүрді. Со 4 сағат жүрген кезде ол бізде қандай ара қашықтыққа барды деп сұрақ қойып жатыр. Онда осы 4 сағатты аластырды, былай қарай жоғары көтересіздер. Біздің суретке барып тимегенше, біздің суретке тиді. Міне мына жерде бір нүктеде. Осыны енді қарай былай қарай алып барасыздар, сіздерге қанша километр жол жүргенін көрсетемін. Мына жерде не істеген? 14 километр жол жүрген. Біріншісіне жауап береміз. 14 километр жол жүрді. А-ға жауап бердік. Келесі Б деген сұраққа жауап берейік. Саяхатшы аялдамаға қанша уақыт жұмсады дейді. Аялдама. Яғни біздің графигіміз былай жоғары немесе төмен түсіп жатпау керек. Біздің графигіміз былай бір қалыпты бір линияның бойында тұру керек деген сөз. Енді бұл жерде аялдама онда бізде қайсысы болады десе, біз айтамыз аялдама. Так, мынаны өшірейін. Аялдама. Міне бір линия болып тұрған жер, ол міне мынау линия, қараңыздар. Қызылмен бояп қояйын қазірсін. Міне осы жерде біздің саяхатшымыз аялдап тоқтап тұрған. Енді ол аялдаманы табу керек, қанша уақыт екенін. Аялдаманы табу үшін былай жасайсыздар. Так, мына жерде бізде төмен қарай былай түсетін болсаңыздар, 4 сағатта болса, сағат 4-тен бастап тоқтады. Нешеге дейін тоқтап тұрды біз, соны анықтау керекпіз. Так, мынаның жартысы деп алайық, иә, тоқтап тұрған жерді. Мұны былай қарай төмен түсіреміз қазір мына жерде. Вот мына жерде бізде 7 деген сан бар. 4-тен бастап сағат 7-ге дейін біздің саяхатшымыз тоқтап тұрған. Қанша сағат тоқтап тұрды? 3 сағат тоқтап тұрды мына жерде. Жазамыз. 3 сағат. Б дегенге жауабымыз 3 сағат тоқтап тұрды біздің саяхатшымыз. Так, келесі.
Саяхатчы шығып 14 километр қашықтықта болғанда саяхатшының жүрген уақытын табыңыз дейді. Яғни біздің саяхатшы 14 километрде болған кезде оның уақыты керек. Қандай уақыт? 14-ке бітіп келді 14. Сол кезде қанша уақытта жүрді? 4 сағат. Бұл бағанағы дәл бірінші сұрақтың кері сұрағы болып тұр, Оған 4 сағат деп жауап береміз. Так, одан кейін саяхатшы бірінші 3 сағатта қандай жылдамдықпен жүрді дейді. Бірінші 3 сағатта қандай жылдамдықпен жүрді? Біз ең бірінші 3 сағатты тауып алу керекпіз. 3 сағат бірінші дегеніміз ол мына жер болып тұр, Мынау бізде 2 сағат, мынау 4 сағат, осы 2 мен 4-тің дәл ортасын аламыз. Вай, апарып көтереміз мына жаққа қарай. Жоғары. Так, бүйтіп, апарып көтереміз. Сол кезде бізге мына жерге бір сан шығады алдымызда. Міне, мына жерде 10 деген сан деп ойлайық. 10 деген сан шықса, сонда біз қалай жауап береміз оған? Д дегеніміз тең. Енді жылдамдықты табу үшін не істеу керек бізге? Ара қашықтықты бөлу керек уақытқа. Бізге айтып жатыр, енді жылдамдықты табу үшін ара қашықтығымыз бізде қазір 10-ға тең болып тұр. Уақыт бізде 3-ке тең болып тұр. Онда 3-ке бөліп тастайсыздар. Сонда 10 бөлінген 3 километр сағатына жылдамдықпен жүрген. Ол дегеніміз 3/3. Келесі бізде 6-шы есеп, есепті теңдеулер жүйесін құру арқылы шығарыңыз дейді. Бір жейде және бір көлік 4 метр матадан тігіледі. Енді біз бұл жерде былай жасайық. Жейде дегенді сіздер X деген әріппен белгілеп алыңыздар және көлік дегенімізді Y деп белгілеп алыңыздар. Енді бір жейде мен бір көлікті қосатын болсақ, оған бізде 4 метр мата кетеді деген сөз. Енді осындай 5 жейде деп жатыр мында, ол 5 жейдеміз онда бізде 5X болады. 9 көйлек дейді. 9 көйлек дегеніміз ол 9Y болады. Екеуіне жалпы 30 метр мата керек болады екен. 30 метр мата. Анаған 4 метр кеткен еді. Бір жейде неше метр матадан тігіледі? Бір көйлек неше метр матадан тігіледі дейді. Так, енді осы есепте үшін ерге жүйе белгісін қоямыз. Сөйтеміз де бұны қосу тәсілімен шығарайық. Қосу тәсілімен шығару үшін біз Üstünde tırgan birinci teğendeudun barlığın minus 5 degen sanğa köbetip jiberek. Sonda bizde minustan 5x boladı. Minustan 5y boladı. Teng 4. Odan kiyin 5x jayğana qosılğan 9y teng boladı 30-ğa. Osı jerden ekeuin bir-birine qosıp jiberemiz. Qosıp jibergende 5x pen 5x ekeu joyıladı. Сонда минус 5 плюс 9 ол бізде 4y болады. Мұнда бізде 4 емес, минус 20 жаңа көбейткен кезде. Сонда бұл бізде минустан 20 плюс 30 ол 10-ға тең болады. Мұнда 10 деп қоямыз. Y дегеніміз тең 10 бөлінген 4. Қысқартып тастайық, мұнда 5 бөлінген 2. Ол дегеніміз Y тең 2/5 деген сөз. Мына Y-дің мәнін таптық. Осы 2/5 деген санды аласыздар да, мына жердегі Y-дің орнына қойып, X-дің мәнін табамыз. Сонда X қосылған Y-дің орнына жазамыз. 2/5 тең болады 4-ке. Сонда X дегеніміз тең болады 4 азайтылған 2/5 және X дегеніміз тең болады 1/5-ке. Мына осындай жауабымыз шықты. Яғни бізде жейде 1,5 метр матадан тігіледі бір жейде. Ал бір көйлек 2,5 метр матадан тігіледі екен. Келесі 7-ші есеп, бірінші айнымалының мәні 3 еселенген екінші айнымалының мәні мен 2 санның қосындысына тең. Берілген тұжырымдарды символдардың көмегімен жазыңыз дейді. Енді қараңыздар, бұл жерге не деп жатыр бізге? Бірінші айнымалы мен екінші айнымалыны біз символдар арқылы жазуымыз керек. Бірінші айнымалыны мен Y деп алатын болсам, онда екінші айнымалыны мен X деп белгілеп алайын. Мынау бізде бірінші айнымалы, мынау бізде екінші айнымалы. Яғни айнымалы дегеніміз екеу векторлы әріп деген сөз. Енді бірінші әріп мына Y дегеніміз тең болады. Екінші әріпті 3 еселейміз, яғни 3x және оған 2-ні қосамыз. Сол кезде бірінші айнымалының мәні шығады. Енді 3x-қа 2-ні қосатын болсақ, деп жазып қойдық қой. Мына осы үшін бізге 1 балл беріледі екен. Мына жерде жазып тұр, жоғарыда 1 балл. Енді осы тәуелділікке кесте құрып, оның графигін салыңыз дейді. Кесте құрайық. Мұнда X, мұнда Y деп жазамыз. Так,
Кесте құрған кезде x-тің орнына 0 қойып көрейік. Мына жерге 0 қойғаннан барлығы 0 болып кетеді. Сонда y-іміз бізде 2-ге тең болады. Так. Одан кейін x-тің орнына енді 0-ді қойдық. Минустан 1 деген санды қойып көрейік. X-тің орнына минус 1-ді қоятын болсаңыздар, y-тарыңыз да минустан 1-ге тең болады. Осыны мына графиктан сіздер белгілейсіздер. Мұнда бізде x осы бар, мына бізде y осы. Мына дәл ортада бізде 0-дан 0 деген нүкте бар. Енді бізге қандай нүкте керек? Бізге 0 мен 2 деген нүкте керек. Так, мына жер бізде 1, мұнда бізде x бойынша 2 деп алып кете береміз. Y бойынша былай қарай 1, жоғары қарай 2. Мына бізде 2. 2 мен 0-дың қиылысы дәл осы жерде бір нүкте қойып қойыңыздар былайынан. Келесі, минус 1-де, минус 1. X бойынша минус 1 ол бізде мені мұна жерде, Y бойынша минус 1 ол мұна жерде орналасқан, 2 оның қиылысына мұна жерге тағы да бір нүкте қойып қоямыз. Сөйтесіздер да, осы 2 нүктені бір-бірімен қосатын болсаңыздар, сіздерде жаңағы бізге айтылған түзудің теңдеуі шығады. Мынандай бір түзу сызастар линейкамен қосып, сол кезде осының теңдеуі шығады. Болды, осымен ТЖБ жұмысы аяқталды. Сау саламатта болыңыздар.